Бүгінде тері қатерлісігі жаһандық проблемаларының біріне айналған. Ал оның пайда болуы мен дамуын тежеуге болады. Бұл туралы Астанада өткен дерматология мамандарының 8-ші Евразиялық конгресі барысында айтылды. Астана медициналық университеті ұйымдастырған шараға жиналған ғалымдар тері ауруларын емдеудің заманауи тәсілдерімен бөлісті. Дерматологиялық дерттерді емдеу үшін жаңа технологияларды енгізу қажет дейді. Себебі дертті уақыт созбай анықтау оң нәтижеге кепіл. Конгреске әлемнің 15 елінен 70-ке жуық білікті маман келіп, өзара тәжірибе алмасты. За последние годы в нашей стране соңғы жылдары елімізде тері ауруларын емдеудің жаңа тәсілдері енгізіле бастады. Дерматологиялық дертті диагностикалық инвазивті емес әдістер қолданылады. Осы арқылы тері қатерлісігін ерте сатысында анықтауға мүмкіндік бар. Бүгінгі жиында мамандар әлемдік тәжірибемен тері ісіктерінің шағын хирургиясы сынды әдістерімен бөліседі. Прежде всего в развитии многих кожных заболеваний. Тері аурулары өте күрделі проблемаға айналды. Бұл дерттің түрі көп, кейбірі түбегейлі емделмейді. Сондықтан осындай аурулардың алдын алу мен оның емдеу жолдарын үнемі жетілдіріп отыру қажет. Бұл тұста біз әлемдік тәжірибеге сүйеніп отырамыз.